Ал мінекей, достар, тойға келдік. Сәлем, Партикрафт. Енді Майнкрафттың ағасысың ба сен, інісісің ба? Кринж ақшасын. Сен қайда келдің өзі? Жауап бермейді екенсің ғой, иә? Өзіңмен өзің сөйлеп жүре бересің ба, не? 9, 3. Мынау тура мега центр сияқты екен. Торговый центр ғой енді, мегаға ұқсайды екен да қатты. Бірақ әдемі екен да мегада. Осы жерде жасайсың ба тойды? Ә, айтсайшы, Партикрафт. Анау отырған подружкаң ба, мына жақтан ит пен мысық келе жатыр. Оларды да шақырғансың ба, не, тойға? Сен алдыңнан келіп тұр ғой, не ақша беремін дедің бе? Неғып кетпей тұр ғой? Қарашы, тура менің мысығыма ұқсайды екен мынау ше. Қара ақ деген ше. Ә, әдемісін қарашы, ана итті қара ана. Сүйек па, бірдеңке берсейші енді бұларға. Мен кеттім. Кімді шақырдың тойға? Қайрат Нұртас па, Төреғали ма, біреу бар ма? Кім концерт қояды? Кім үйленіп жатыр өзі? Е, сүндеттер ма? Я, мына ақшалардың көбін ай аспаннан жауып жатқан сияқты ма, иә? Оңай тауып аласың ғой сен ақшаларды. Е, осы қардың үстінде тұрғаныңа ақша бере ме, не? Е, мен де барып тұрмасам осы қардың Тойға үстіне. ақша керек. Е, мынаны қарашы, қанша ақша береді. Давай, ал, ал. А, ит пен мысық артыңнан қалмады ғой, бір Мана сүйек ше? Бере салмадың ба енді? Я, артыңда тұр сандықта көп ақша, алсай, я, алып алсайшы. Бол енді, бітіп қалатын болды ғой, ана екеуі алып қойды ғой. Ал, достар, тіркеліп кетейік енді. Ал мінекей, Лайкты аямай басыңдар. тойға келдік енді. Достар, тіркеліп кетейік. Енді